Сәлем, достар! Бүгінгі түс жору шығарылымында түсіңізде қала көрсеңіз қалай жорылады? Ең алдымен каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Қалада қайықпен саяхаттау балалы болуды білдіреді. Әдемі жарықтандырылған немесе безендірілген қала сіздің серіктесіңізбен қарым-қатынасыңыздағы жақсы денсаулық пен үйлесімділік туралы айтады. Түсіңізде үлкен, әдемі, шулы және адам көп қаланың көшелеріне кіру немесе серуендеу үйде сәттілікті, әл-ауқатты, отбасында немесе ұжымда қарым-қатынастың жақсаруын айтады. Түсіңізде егер сіз бейтаныс қалада жүргеніңізді көрсеңіз, бұл тұрғылықты жеріңіз бен жұмысыңызды өзгертуге мәжбүр болуыңыз мүмкіндігін білдіреді. Қаладан кетсеңіз, қиындықтарды білдіреді. Өртеніп жатқан қаланы көру ауруды білдіреді. Түсіңізде сізден алыс, үлкен қала сіздің бір нәрсеге деген талпынысыңыздың белгісі. Көптеген мұнаралары бар ежелгі қала ерекше жобаға қатысуды білдіреді. Кішкентай бейтаныс қала күтпеген кездесуді білдіреді. Түсіңізде халқы тығыз орналасқан қаланы көру жақсы белгі. Оған кірсеңіз, істеріңіздің сәтті болуын білдіреді. Өртенген, қираған елді мекен денсаулыққа, қаржылыққа, тұрақтылыққа байланысты қиындықтарды білдіреді. Достар, осымен бүгінгі түс жору шығарылымы аяқталды. Видео ұнаса, лайк басып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау-саламатта болыңыздар.